Құрметті көрермен, ұлттық арнада Таң Шолпан біз хабарымызды жалғастырамыз. Астанада шетелдегі 200-ден астам қазақ ұйымының өкілдері бас қосады. Аталған форумның маңызы жайлы толығырақ ақпарат беру үшін студиямызға мейманымыз келіп отыр. Отандастар қоры коммерциялық емес акционерлік қоғамының президенті Абзал Сапарбекұлы. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Енді алдағы уақытта осы 11-ші қазан күні форум өткеріп отыр. Форумның жалпы мақсатына тоқтала кетіңізші. Жалпы форумның негізгі мақсаты бұл өзіңізде жаңа атап өткендей шетелдегі қазақтарымыздың ұйымдарының басшыларын, белсенділерін және танымал тұлғаларын өздерінің ата жұрты Қазақстанда басын қосу, шетелдегі қазақтарды және өзіміздің елдегі қазаққа қатысты өзекті мәселелерді ортаға салу, талқылау және олардың шешім жолдарын ұсыну. Жалпы бұл форум биыл ерекше форматта өтуде. Өздеріңіз білесіздер, президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев шеттегі қазақтарға әрдайым ерекше мән беріп атап өтуде. Мысалы, соңғы ұлттық құрылтайда Түркістанда өткен жиында шетелдегі қазақтармен рухани байланысты дамыту бұл әрдайым біздің назарымызда болады, менің жеке назарымда деп атап өткен еді. Міне сол тапсырманың шегінде және бұдан бұрынғы да мемлекеттік тапсырмаларының аясында осы шетелдегі қазақтарының басын қосып отырмыз. Мақсаты бір жағынан мына соңғы 4 жылдан бері шетелдегі қазақтарымыз ата жұртта басын қосқан жоқ. Бұдан бұрын бұл 2019 жылы өткен болатын. Осы жерге жинап мынау қазір әділетті Қазақстан, жаңа Қазақстан құрып жатырмыз. Осының шеңберінде шетелдегі отандастарымыз Қазақстанның дамуына қандай үлес қоса алады бірінші кезекте. Екіншіден біз оларға қандай қолдау көмек көрсете аламыз жаңа кезеңде осыларды ортаға салып талқылау. Тамаша. Ал қазіргі таңда жалпы форумға кімдер қатысады және де нендей мәселелер көтерілмек? Жалпы форумға 200-ге жуық шетелден 40 елден қазақ ұйымдарының басшылары белсенділер қатысады. Олардың ішінде әрине өзінің саласында танымал болған тұлғалар да бар. Егер атап айтатын болсақ, мысалы, ең көп делегат көршілес Ресейден келе жатыр, 60-қа жуық делегат. Одан кейін Өзбекстаннан 40 шақты, Моңғолиядан 30 шақты, және басқа да Европа, АҚШ, Малайзия, Сингапур, Корея, Жапония сияқты, Түркия сияқты, Иран сияқты Европадан келе жатқан қандастарымыз бар. Биылғы форумның тағы бір ерекшелігі, бұл біріншіден мысалы соңғы форумда 100-ге жуық делегат қатысты, биыл 200-ден астам қатысып отыр. Екіншіден бұл форумға тек қана шетелде бұрыннан бері тұрып жатқан этникалық қазақтар ғана емес, сонымен қатар бірқатар бұрынғы отандастарымыз, яғни ұлты қазақ болмаса да кезінде Қазақстанда туып өскен отандастарымыздың бірқатар өкілдері қатысып отыр. Мысалы Германиядан неміс отандастарымыз, Ресейден мысалы танымал әнші үш Татьяна атымен шыққан Татьяна Полтавская келе жатыр. Сондай ақ соңғы жылдары шетелге көшіп немесе сол жерде оқып жұмыс істеп жүрген азаматтарымыз келе жатыр ақштан. Осы форумның аясында негізінен 4 үлкен сессия бар. Бұлар біріншіден қандастардың ел дамуындағы рөлі. Бұл сессияның мақсаты осы жерге көшіп келіп өзінің ісін дөңгелетіп белгілі бір салада жетістікке жеткен қандастарымызды таныстыру, көрсету, олардың тәжірибесімен бөлісу. Бұл жерде негізінен біздің өзіміздің қандастарымыз сөз сөйлейді және кейбір шеттен келген экономика инвестиция саласында инвестиция жасаймын деп келген қандастарымызға сөз береміз. Мысалы Қытайдан келетін бір қандасымыз осы неде. Екіншісі, бұл ұлттық құндылықтарды дамытуда креативті индустрия саласы қалай, яғни біздің өнер, ұлттық дәстүр бұны қалай дамыта аламыз, осы мәселе қозғалады. Үшінші сессияда бұл негізінен қазақ тілінің мәселесі және білім ғылым мәселелері талқыланады. Төртінші сессияда бұл медиа және заманауи трендтер деп медиа саласында шетелде қандастарымызбен қалай іс-әрекет жасаймыз. Жалпы бұл форум негізінен семинар, бизнес тренинг сияқты мақсатта өтуде, яғни мастер-класс мақсатында өтуде. Бір жағынан өзіміздің қазір Қазақстанда дамып жатқан трендтерді, жобаларды көрсету, оны шетелдегі этникалық қазақ ұйымдары басшылары өздеріне қалай қолданылады. Екінші жағынан шеттегі және отандық осы салада жұмыс істеп жүрген азаматтардың басын қосып пікір алмастыру.
Сонымен қатар соңғы қорытынды сессия болады. Бұны бұл сессияны тайқазан деп атадық. Бұл жерде жаңағы сөз сөйлеу мүмкіндігіне ие бола алмаған қандастарымыздың барлық мүмкіндіктерін кәдімгідей электрондық форматта, яғни шетелден онлайн түрде көріп отқан қазақтарымыздың да осы тайқазан сессиясында ортаға салу. Жалпы осы сессия осылардың мақсатында өтеді. Ал енді мына шетелден келіп атқан танымал тұлғаларға келетін болсақ, жаңа да атап өттім, мысалы отандастарымыз бар. Мысалы Ақштан, Қытайдан белгілі жазушы Ақбар Мәжитқалиатыр өздеріңіз білетін, сосын белгілі режиссер, кино индустриясының танымал тұлғасы Жанар Сағатқызы келатыр, Арай Айдарханұлы келе жатыр. Европадан мысалы Париждегі Көрін қаласының мэрінің орынбасары ретінде сайланған танымал жас қазақтың қызы Ешім Саваш келе жатыр. Сондай-ақ Ресейден келе жатқан қонақтарымыз бар. Байғали Серкебаев, Ақштан Digital Nomads ұйымының тұлғалар келе жатыр. Бұлардың бәрін әрине атын атап өтсек, Өзбекстаннан келе жатқан бірнеше қандастарымыз бар. Олардың ішінде сіздерге де танымал Мерей деген қызымыз келе жатыр. Міне осы бір жағынан танымал тұлғаларды да шақыра отырып, осы шетелде қазақтардың да жетістіктерін көрсету біздің мақсатымыз. Енді өзге де әріптестерімізге сұхбат берген уақытыңызда айтқан болатынсыз, дәл жаңағы тайқазан сессиясында жаңа жобаларды таныстырамыз, тұсаукесері болады деп. Ол қандай жобалар? Біріншіден бұл жоба, бұл президентіміздің жолдауының шеңберінде де атап өтілген шетелдегі отандастарымызбен өзара жаңағы интерактивті веб платформа құру жөнінде. Соған байланысты сыртқы істер министрлігімен бірлесе отырып, барлық үкіметтік ұйымдармен біз Қазалем деген интерактивті веб платформаны іске қосқан болатынбыз. Бұл веб платформаның мақсаты қазіргі заманауи технологияны қолдана отырып, шетелдегі отандастарымызбен түрлі жобаларда бас қосу, яғни оларды қызықтыратын ғылым технология саласында. Екіншіден оларға осы веб платформа арқылы қызмет көрсету, яғни Қазақстанға инвестиция салу, немесе Қазақстанның экспортын дамыту, туризмге инвестиция, осы веб платформа іске қосылады. Сонымен қатар біз отандастар қорының сайтын мынау мета әлемде, яғни жасанды әлемде сол жаңағы арнайы не бар, жаңағы көзілдір киіп содан қызмет ала білу, соны ұсынайын деп отырмыз. Үшіншісі, осыны бір жас Назарбаев интеллектуал мектебінде оқитын тілегіміз бар. Сонымен бірлесе отырып, мына шетелдегі оқып жатқан студенттердің бір платформада бас қосатын арнайы мобильді қосымшасын таныстырайын деп отырмыз. Сондай-ақ біз биыл іске қосқанбыз, бұрын соңды Қазақстанда жарық көрмеген шетелдегі ақын жазушыларымыздың 10-10-нан астам кітаптарының тұсаукесерін жасайын деп отырмыз. Міне негізінен осы төрт жобаның жаңа жобаны таныстырамыз. Тамаша. Өте керемет. Әсіресе қандастарымызға, шетелдегі қандастарымызға арнайы мобильді қосымша деген ол қатты ұнайды деген ойдамын. Ал енді жаңа өз сөзіңізді айтып өттіңіз, шетелден біздің елге қоныс аударып келген қандастарымыз өзінің кәсібін дөңгелетіп, арнайы өсіп жатқан жайы бар. Осы тұста сіздер тараптан қандай көмектер немесе жобалар жүзеге асырылып жатыр сол қандастарымыз үшін? Жалпы негізінде отандастар қорының негізгі екі міндеті бар. Бұл біріншіден шетелдегі этникалық қазақтарға қолдау көрсету, олардың жаңағы ұлттық құндылықтарын жоғалтып алмау, ана тілі сол елдегі ассимиляция үрдісіне қарсы өздерін қорғап қалу. Бұл ең негізгі міндет. Біздің екінші бір міндетіміз бұл шетелден көшіп келген этникалық қазақтарға азаматтық алғанға дейін әртүрлі ақпараттық қолдау, консультациялық қолдау көрсету. Осының шеңберінде бізде шетелден көшіп келген этникалық қазақтар үшін әрбір облыста өкілдеріміз бар, сосын 7 күн 24 сағат жұмыс істейтін колл-центр бар. Бұл колл-центрлер арқылы біз азаматтарымызға бірінші кезекте азаматтықты қалай алу керек, яғни түрлі бюрократиялық жолдарға сергеленге түсірмей, оларға осындай тәртіппен алуға болатынын түсіндіру, немесе олардың сол құжаттар тапсырған мәселелерін шешу түрлі. Бұл түрлі мәселелер болуы мүмкін. Жаңағы паспорт алудан бастап азаматтық ықтияр хат, жұмысқа орналасу, немесе өзінің балабақшаға орналасу сияқты, немесе оқуға орналасу. Сонымен қатар біз өзіңіз білесіз, мемлекетіміз шетелден келетін қазақ жастарына жыл сайын 3000-нан астам тегін мемлекеттік грант береді. Осы жастарымыздың елімізге оқуға келіп
не байланысты бизде солармен өзара ынтымақтастықта болабыз. Әрине, олардың барлық мәселелерін бұл біздің қолымызда емес шешу, өйткені жаңа атап өткен көп мәселелердің бәрі түрлі салалық министрліктермен жергілікті атқарушы органдарының қолында. Сондықтан бұл біз бұл жерде жаңа дәнекерші рөл атқарамыз. Ал енді жаңағы түрлі салада мысалы инвестиция салам дейтін болуы мүмкін, немесе түрлі салада жобалар жасаймыз. Біз бұл жерде сол шетелдегі этникалық қазақтармен біздің мемлекетіміздің арасында көпір болу міндеті. Негізінен жаңағы айтып отқан Қазалем жобасы болсын, сонымен қатар мынау жаңа жас оқушының іске қосып атқан несі болсын. Бұл осы шетелмен Қазақстанды байланыстыратын бір тетіктердің біреуі. Осыны одан әрі дамыта түсеміз деген ойдамыз. Енді қазір еліміздің ішіндегі қандастарымызға беріліп жатқан көмекке тоқталып өттік. Ал шетелдегі қандастарымызға қандай бір қолдау, көмек немесе қандай жобалар жүзеге асырылып жатыр? Иә, әрине біз өзіміздің жаңа бюджеттік берілген бюджетіміздің шеңберінде түрлі жобалар жүзеге асырамыз. Олардың ауқымы өте үлкен деп айта алмаймыз, бірақ келешекте әрине олардың ауқымын кеңейткіміз келеді. Біріншіден қазақ жастарына арналған Жас Қазақ жазғы этнолагері, бұл осымен биыл үшінші рет өтті. Бұның мақсаты 14-17 арасындағы балаларды келіп осы жерде 2 апта демалдыру, оларға қазақ тілін үйрету, түрлі ұлттық құндылықтарымызды үйрету. Осының нәтижесінде келешекте олардың жоғары оқу орындарына Қазақстанға келіп оқуына ынталандыру. Ол бір жобамыз. Екінші жобамыз шетелдегі қазақ тілі онлайн офлайн курстары. Қазіргі таңда онлайн курстары 4 тілде 500-ге жуық қатысушы бар. Офлайн курстары тіл қазынамен бірге ұйымдастырылады. Ол 10 елде 250-ден астам қазір студенттер оқып жатыр. Сонымен қатар биыл жаңа жоба қостық. Бұл ұлттық құндылықтарымызды үйрету курстары. 8 елде 20 ұлттық би, ән, домбыра, тоғызқұмалақ, қазақша күрес, қолөнер шеберлігі сияқты осындай курстарымызды өткізіп жатырмыз. Сонымен қатар жыл сайын біз киелі Қазақстан деген жобамыз бар. Бұл жерде белсенді қазақ жастарын 3-4 күнге Қазақстанға алып келіп, тарихи жерлерін көрсету, қазақстандық өздерінің құрба-құрдастарымен таныстыру. Қасиетті Қазақ елі деген жобамыз бар. Бұның мақсаты шетелдегі өнерпаз қазақтарымызды елге алып келіп, өздерінің өнерін таныстыру, сол өнерін бағалау. Сондай-ақ мына әр қазаққа бір кітап деген ерікті жобамыз бар. Бұның мақсаты шетелдегі әр қазаққа бір кітап тарту ету. Онымен қоса биылдан бастап жаңа еріктілер ассоциациясын құрдық. Бұның мақсаты жалпы платформаны, аудиторияны кеңейту. Міне осындай түрлі жобаларымыз бар. Әрине жобалардың саны көп, олардың бәрін айтып өту мүмкін емес. Бірақ негізгі мақсатымыз бұл жобалардың ауқымын кеңейту. Тек қана жаңағы жас қазақ жазғы лагерінде мысалы биыл тек қана 180 бала қатысты. Келешекте ойымыз бұны жаз бойы өткізу және одан да ауқымды қылып өткізу. Тамаша. Ал енді соңғы сауалдардың бірі болсын. Осы жылдың соңына дейінгі жасалынатын жобаларды, жоспарларыңызды айтып өтіңізші. Жалпы енді жаңағы атап өткен жобаларымызды жылдың соңына шейін аяқтауымыз керек. Біріншіден, екіншіден осы алдымыздағы форум ол осы жылдың қорытындысы болады. Сонымен қатар біздің тағы да бір жобамыз, бағытымыз бар. Бұл өзіміз сияқты шетелдегі халықаралық ұйымдармен, әріптестерімізбен ынтымақтастық құру. Қазіргі уақытқа шейін біз Әзербайжан, Түркия, Өзбекстан сияқты елдердегі өзіміз сияқты әріптестермен ынтымақтастық меморандумына қол қойдық. Жыл соңына дейін Ресей тарапымен және Қытай тарапымен осындай ынтымақтастық меморандумына қол қою жоспарланып отыр. Сонымен қатар енді жыл соңына шейін осы этникалық қазақтар көп шоғырланған елдерде бір мәдени іс-шаралар ұйымдастыру көздеп отырмыз. Жаңа да айтуды ұмытып кеттім. Біздің тағы бір жұмысымыздың үлкен бір ауқымы бұл шетелде этникалық қазақтардың басын қосу. Мысалы биыл Германияда Европа қазақтарының құрылтайын өткізуге атсалыстық. Сосын Ресейде, Москвада соңғы рет 98 жыл өткен жиынды қайтадан жаңғырттық. Моңғолияда соңғы рет 2012 жыл өткен кіші құрылтайды да жаңғыртып сол жерде. Осындай келелі кездесулердің шеңберінде біз салтанатты мерекелік концерттерді өткізіп отырамыз. Біз сол мерекелік концертті де биыл бірқатар көрші елдерде өткізуді жоспарлап отырмыз.
Тамаша жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Бүгін арнайы келіп, уақытыңызды бөлгеніңіз үшін алғыс білдіреміз. Жалпы тікелей эфир болғандықтан әлде көтерілмеген мәселелер өте көп. Бірақ та дәл қазіргі сұхбаттан бізді тамашалап отырған көрерменіміз арнайы өзіне керекті сұрақтарына жауап алды деген ойдамыз. Құрметті көрермен, тағы да таныстыра өтейін. Бүгін бізде қонақта болған Отандастар қоры коммерциялық емес акционерлік қоғамының президенті Абзал Сапарбекұлы. Бізбен бірге болыңыздар, алыстамаңыздар.